Өңірде қосымша білім беретін педагогтарға арналған семинар өтті. Оған 11 секция бойынша 70-ге жуық маман қатысып, біліктіліктерін арттырды. Толығырақ бейнематериалда. Облыста 32 қосымша білім беру ұйымдары бар. Олардан 30 мыңға жуық бала сабақтан тыс уақыттарында әртүрлі секцияларға барады. Ал сапалы білім беру әр педагогтың басты міндеті. Бұл семинарды өткізудегі мақсатымыз қосымша білім беру педагогтерінің шығармашылық қабілеттерін дамыта отырып, әрмен қарай тәжірибе алмасу, педагогтерді қолдау, қосымша білім беру педагогтерін қолдау мақсатында өткізіп отырған шара. Бүгінгі шарада, бүгінгі облыстық семинарымызда ашық сабақтар және шеберлік сабақтар өткізілуде. Семинар 11 бағыт бойынша өткізілді. Атап айтқанда, аспаздық, кесте тігу, сурет салу, дефиле және тағы да басқа секциялар бар. Біз де педагогтармен бірге семинар сабақтарына қатысуды жөн көрдік. Бұл сессияның атауы арт-терапия деп аталады. Бұл яғни құмға сурет салу. Бұл бағыт түрі 70-ші жылдары Америкада пайда болған. Бұл сурет салу адамның денсаулығына пайдалы, сезім мүшесіне және өзін тыныштандыруға жәрдемдеседі. ...2021-2023 жылдарға арналған жол картасы шеңберінде қосымша білім беруді дамыту тақырыбында 50 маман республикалық курстардан тәлім алып келді. Енді олар жергілікті қатысушыларға бар білгендерін үйретіп, тәжірибелерімен бөліседі. Қосымша білім беру педагогтарына осы біз кестеменен жаңағы мастер-классымызды өткізіп жатырмыз. Тәжірибе алмасу бағытында бұл жаңағы біз кестені мен өзім республикалық курстардан өтіп, Зинеқа Мұхамеджан ағамыз суретші, біз кестеші әлемге осы кестені дамытып, үйретіп, осы атадан балаға қалдырып жатқан осы өнерімізді әрі қарай дәріптеу мақсатында бүгін мына педагогтарға тәжірибе алмасу бағытында осындай сабағымыз жүріп жатыр. Семинарға қатысып өзін дамытуға келген педагогтың бірі Дана Мәделбекова, ол Миялы балалар өнер мектебінің директоры. Қосымша білім беру ұйымдарында қызмет еткеніне 20 жыл, педагог мұндай шараға қатысқанына дән разы. Қызылқоға ауданынан 4 қосымша білім беру өнер мектептері осы бүгінгі семинарға тәжірибе алмасуға, қатынасуға келіп отырмыз. Бұл тақырып, семинардың тақырыбы жаңа технологиялар қолдану арқылы оқушылардың шығармашылығын дамыту және бос уақыттарын тиімді пайдалану болып есептелінеді. Өте ауқымды жоба, барлығы да өте қатты ұнады, жақсы ұйымдастырылған. Осы шаралардың бәрін ұйымдастырып атқан облыстық әдістемелік орталыққа үлкен алғысымызды айтамыз. Біліктілікті артыру курсына келген мұғалімдер енді өз үйренгендерін басқа мамандар мен оқушыларға үйрететін болады. Айта кетейік, мұндай семинарлар алдағы уақытта да жалғаспақ. Ахан Иғлам, Артур Ботпанов, жаңалық қызметі.